шеттен бір орыс жігіті келіп қыздың басынан бірақ ұрды. Жанына жақындап тұрған бір жігіт бар еді, сол жігіт барып былай көтеріп алды қызды. Қыз есінен танып қалды. Мен боқтап жағы солдаттарға жалаңын жүгіріп кеттім. Қалай қақтығыс басталды. Соның кейін менің артынан жігіттер қосылды. Міне апыр-топыр араласып, кәдімгі баяғының соғысындай аралас соғыстар болды. Поймайте белым шарф. Мен белый шарф айқайлап соғысып жүріп, бір уақытта анау басы алюминий болатын шлангын, шүпірек шлангын. Анаған соғылды, ана қалқанға соғылды, сөйтіп айланбай қалды. Соның кейін мен бүкіл жағы бір взвод солдат әбден ызаланған, мені қоршаған. Солардың бәрі келіп, мені тепкілеп, ұрып, жағы сол жерде мені екі қабырғамды сындырып, есінен тандырып сол жерде тастаған екен. Сонан жағы гербтің жандағы, мінбенің жандағы мрамор баспалдақтарда сүйреп барады. Екеусі екі аяғымнан ұстап алған, басым бұлай соғылып келе жатыр, есім кіре бастады. Сонан алып келді де, жағы 4 солдат екі қолынан, екі аяғымнан ұстады, ырғап лақтырып жіберді. Мен енді лақтырғанын сезіп келе жатырмын. Мен ойладым, мен қазір асфальттың үстіне түсем ғой деп. Бір уақытта қарасам, асфальт емес, мен бір жұмсақ бірдеңкелердің үстіне түстім. Сөйтсем астындағылар адамдар жатқан. Бір 11-12 адамнан ба жасалған үймек. Мен соның үстінде жатырмын. Бір уақытта жағы жанымды сақтап, күш жинап жатырмын. Бір уақытта үстіме келіп адамдар тасталына бастады. Бір уақытта демалысым өте қиын болып кетті. Оның үстіне мына екі қабырғам ауыртып бара жатыр. Соның кейін мына қабырғамды бұлай кеңістік қылайыншы деп бүйтіп қозғалып қап едім. Солдаттардың бірі көріп қойды, о, мына біреусі тірілді деп. Уже аяғынан шығарып алды жағының енішінен. Соны тұрғызып ап, біреусіне ұрады, жүгіріп барам да, екіншісін құшақтаймын. Ол тұрғызып алады да, біреусіне алады, үшіншісіне барам. Сөйтіп қарап жүрсем, анау жерде жағы ППМ, темір торлы автобус. Есігін ашық қойып, ішіне қолдарын қайырып жігіттерді салып жатыр екен. Мен ойладым, егер мұны жағы автобусқа жетсе, мен тірі қалдым. Жетпесем, өлтіретін анық дедім. Сонан жан деген өте керек екен. Осы аяғыма жеткізбей қанша ауыр тұрсам да, жағы солдаттарға жеткізбей, солдаттар артынан қолап келе жатыр. Жеткізбей барсам, жағы орыстың екі солдаты есікті жаба салды. Автобустың есігі. Менің мақсатым ішіне кіру автобустың. Ол есікті жаба салды. Сонан бұлай екі қолыммен ұстап алып жатыр. Міне қолым көрдіңіз ма? Мына майысып нетіп қалған. Ошылерден ұрып жатыр. Сонан мен есім танып қалса керек. Сол автобусқа қайта салып жіберді мені. Бірақ мен енді көбіне ойлаймын. Анау астымда жатқан 11-12 адам өлі адамдар ма, тірі адамдар ма, мен әлі соны ойланам. Кейде маған бір ой келеді, мүмкін маған бір сондай тұз сияқты болып кетті ма? Неге солай болды мен адамдардың? Ол адамдар қайда? Өзіме осы сұрақ көп қоям. Бар болса, ол адамдар қайтыс болса, неге олардың аттары жоқ? Неге шықпайды олардың аттары? Олардың әкесі, шешесі қайда? Туысқаны қайда? Сүйегін іздемей ма?